straight combination punches. Oh, big left hook. Caught him right on the temple. And down he goes in the third. By knockout and new WBO Intercontinental Super Lightweight Champion, Sankosh Tuulane! Армысыздар, құрметті спорт серғауым, эфирде спорт тайм хабары және оның ұсынушы Мұрат Мұқашұлы. Хабарымыздың бүгінгі кейіпкері әлемдегі үздік 10 боксшының қатарына кіретін отандасымыз Жанқош Тұраров. Ол кәсіпқой бокста қарагөздеріміздің арасынан алғаш жарқ еткен жұлдызының бірі. Жанқош Тұраров кәсіби спорттағы бағымды сынаймын деп тәуекелге барғанда не бары 18-де болыпты. Алайда жастығына қарамастан ол адам өміріне аса қауіп саналатын сында сүрінген жоқ. Алғашқы жекпе-жектерінен бастап елінің намысын абыроймен қорғап келеді. Кішкентай кезімде жаңағы Костя Дзю, Майк Тайсондарға қарап өстім, кассеталарын үйге алып қойып, Мұхаммед Алилардың кассетасын азаннан кешке көріп, сонымен ауырып, сонымен жаңағы ағайым айтатынмын, ағайым мен осы кәсіпқой бокс, профессиональный боксқа ауыссам, осыған осы жерде өзімнің өнерімді көрсетсем, осы жерде бағым сынап көрсем қалай болады деп жаңағы ағай айтатын, болды, бәрекелді Жанқош, онда осы жерден көрейік деп, сонымен ең бірінші кездесулерімді 2009 жылы бастадым, 18 жасында. Аллан қалауымен ең бірінші жаңағы жас кәсіпқойлар, кәсіпқой спортшылар ретінде шығып бастап, сонымен қазір мен келе жатырмыз. Жанқоштың бокстағы алғашқы бапкері әрі ұстазы Сағатбек Мұстаханов, жеке бапкері десе де болады. 16 жылдан бері жұптары жазылмай келеді. Бапкері Жанқошты балалар арасындағы түрлі сайыстарға қатыстырып, шеберлігін шыңдады. Сол 17 жасында өзі профессионалға өтсем ба дегенде несі болды. Мен өзім де сол қызық көрдім, сол профессионалда осы стилі бәрі келеді, профессионалға қойып көрсем деп. Соны Америкаға алып барып, сол 17 жасынан бастадық қой, кәсіпқой боксты. Өз салмағында әлемдегі үздіктердің бірі саналатын қазақстандық спортшы Жамбыл облысы Талас ауданы Ақкөл ауылының тумасы. 1991 жылы дүниеге келген. Сол туған ауылындағы балалық шағынан жарысқа жекпе-жекке жақын болып ер жетті. Төбелестен ешқашан қашқан емеспін дейді өзі. Ол тіпті өз сыныбының атаманы да болыпты. Міне осындай оқиғаларының барлығын тыңдай отырып, бұл Жанқоштың маңдайына жазылған спорт деген ойға. Ағам, інім бар деген сияқты үш бала ортаңғысы мен болып жаңа кішкентай кезімнен ауылда жаңағы спортқа қалай қызығушылық десеңіз, кішкентай кезімнен жаңағы ауылда төбелесіп, школда, класта, көшеде жаңағы қаладан келген балалармен жаңағы үлкендер, көшенің атамандары төбелестіретін, шақыстырып, кім шығады, шығым шығады деп, сол кезде әрдайым мен бірінші шығамын деп төбелесіп жүретін, бір сол кезде бір біреуден шықпау деген маған бір намыс көрінетін, бір намысыма тиіп тұрған сияқты болып кішкентай кезімде. Жанқош боксқа салыстырмалы түрде жай келді. Ауылда азмаз айналысқандығы болмаса, былғары қолғап спортының қырсырын Алматыға келгенде біле түскен. Болашақ чемпион ол кезде 13 жаста болатын. Сағатбек ағаймен танысып, сол кезде бокс әлеміндегі алғашқы қадамдарында жасады. Жастар арасында ғаламандарда топ жарып, жүлдегерлер қатарынан көрінді. Жеңілістің ашы дәмін татқан кездері де жоқ емес. Апа салып келген Жанқош 2004-те. Әлі кішкентай бала. Міне содан бері жұмыс істеп келе жатырмыз, Алла қалап. Сол келгеннен кейін 2005 жылы осы Қазақстан болды, кішкентай жастардың арасында. Сол жерде призер болды, бірақ ол жерде де жаңағы кездесуін енді менің ойымша ұтқан сияқты болды енді. Сонан дайындалып жүріп, онан кейін ересектердің арасында бокстасты, әйтеуір үштікке ілініп сөйтіп жүрді бұл бала. Енді Жанқош Тұраровтың залына келгеннен кейін әрине бокстың бір қырсығы жүрінбей кетпеу өте қателік болар еді. Біз енді Жанқоштан білгенімізше үйреніп қалайық. Бір әдістер бар шығар. Енді кәсіпқой бокс болғаннан кейін мен бұл жерде әр нәрсе бокста өзімнің жаңағы көбінесе көңілімді соққы ұру емес, соққы жаңағы соққыны защита дейді ғой, жаңағы қорғаныс тәсілдеріне көп көңіл бөлемін. Сол мен сізге бір екі тәсілдерін үйретіп жіберейін. Қорғаныстың әдістері әлем чемпионынан.
Негізі, анаға әлемдік ең тәсілдерімнің бірі, я, иықпен қорғану. Мэйвезердің. Сіз мен ұрыңыз, соғыл мен. Мен көріңіз бе? Адамның. Иықпен. Тартылатты адамның осылай. Адам, иықты көтересің, артқа тартыласың. И жәнегі, оңға қарай бұғасың, жатасың. Ұрыңыз, оң қолдырыңыз енді. Ұра беріңіз, басымдан ұра беріңіз, басымды тигіз ұра беріңіз. Көріңіз әмі? Тигіз бейді. Иық дегеннің мәселесі осы, Мэйвезердің. Осын көтері осы. Осында ғой? Иә, осы ең тәсілі осы да. Тигізбей, осы осын одан кейін іштен де ұра береді. Жақайтты бастан да ұра береді деген сияқты. Мәселен, оның өзі тактикалары көп. Бәрекелді. Флойд Мэйвезердің залында біраз чемпиондарды көрген шығарсыз. Иә, біраз чемпиондарды көрдік. Баду Джек деген жігіттер бар. Қазіргі әлем чемпионы. Сол сияқты. Біраз жігіттермен істедік. Жұмыс істедік бірге десек болады. Кәсіпқой бокстың қыр-сырын тереңірек меңгергісі келетін спортшылар ақшыға барады. Қазір біраз жерлесіміздің осы мақсатта мұхит асып, шеберліктерін шыңдап жатқанында мәлім. Жанқош та кезінде бокс меккесіне баланатын елде біраз жыл тұрып, дайындығын пысықтады. Бауыржан Оспанов ағамыз қолдап Америкаға барып 2013 жылдан бастап 2016-ға дейін қанат ислам бауырымыз екеміз бір үйде тұрып бір нанды бөлісіп жеп сол жақта өнер көрсеттік қазақтың туын көтердік ол жақтың енді райдинса бокса дейді енді Америка Мекка профессиональный бокса дейді ғой ол жақта жаңағы спарринг қарсыластар көп жаңағы неше түрлі тактикаларды ол жақтан өзіме де үйрендім десем болады қаншама бой өткіздім бір бөліп жарат ештеңесі жоқ бірақ өз тренерің өз бапкерің әрине бөлек өмірінің басым бөлігін спортқа арнаған Жанқош өз саласы жайлы көп жайттан сыр шертті әсіресе мұхиттың арғы жағындағы бокстың дамуына байланысты ойларын ортаға салды бокстың екі ел арасындағы айырмашылықтары жайлы пікірлерімен де бөлісті танымал спортшының осындай ойлары көрермен қауымға қызықты болар деген үміттеміз сол Америкада енді мынау өзіңіз айттыңыз ғой бокс меккесі деп аталады жалпы енді кеңес үкіметтік біз кеңес мектебі ғой сонымен айырмашылық бар ма балалардан ол жаңағы разминкадан бастап бір өзіңіз байқаған шығарсыз иә енді айтатын болсам біздің енді СССР-ден қалыпмаған ұғым адамдарда жаңағы тренировка жасаған кезде бізде жаңағы су бермейді дайындалдыртатын су бермейді ал ол жақта кәдімгідей бір литр екі литр суларын алып алады да ішіне өздерінің витаминдерін салып жаңағы ішіп суда жүре береді неге десең жаттығу барысында ол өте пайдалы жүрекке де жаңағы қан айналымына да өте пайдалы адам сосын су ішкен кезде терлейді ол өте дұрыс негізі сол мәселе біз жақта кішкене сол артта қалып тұр сол мәселені қолға алса қазір енді жастар дамып жатыр ғой қазір жастар тренері болып келіп жатыр енді уже үйреніп жатыр деген ойдамын бәрекелді міне осындай кішігірім болса да ерекшеліктер бар екен екі елдің арасында иә өз саласының маманы жастарды ештеңеден қорықпауға шақырды қажет болса шетелге ақшқа барып тәжірибе жинауға тәуекел еткен жөн жыл орныңнан қозғалып арманың үшін күреспей жетістікке жету мүмкін емес деген ойын ортаға салды Жанқош қазіргі жастарға Америка кетіп жатыр ол өте дұрыс бір жерден адамдар жаңағы шет жаққа барған кезде мировоззрение дейді адамның ой өрісі көру тәсілі жаңағы басқа нәрсені үйрену деген нәрселерді тез адам сол нәрсеге үйренеді тез қалыптасады өйткені сен ол жақта басқа адамсың ғой өзіңе барлық ынжық нәрселер көріп жатқан нәрселерің тіл болсын тез үйренгің келеді да адам өзі ой тұрғыда тез дамиды адам қазақтан айтамын балаларына көп Америкаға барсын барсын үйренсін шетел араласын сол жақтан үйренген нәрсесін әкеліп елге берсін жастарға үйретсін деген сияқты қорықпаңдар дейсіз ғой қорқатын ештеңесі жоқ оны тәуекел етіп кету керек қой нәр тәуекел дейді ғой әрбір нәрсеге сол сияқты тәуекел етіп кетсе ол әркімнің қолынан келетін іс ол кәсіби бокста осыған дейін 24 кездесу өткізді оның 16-сында қарсыластарын нокаутпен ұтқан соңғы жекпе-жегінде былтыр алматыда аргентиналық қарсыласымен жұдырықтасқанына көрермен куә кәсіпқой бокста 31 рет шаршы алаңға шыққан мауро максимилиано гадой осал қарсылас болған жоқ десе де жанқош тағы да өзінің шеберлігін паш етіп айқын жеңіске жетті ендігі кездесулерім мен уже 24 кездесу өткіздім әр кездесуім уже мықтылардан мықтылар уже кездесе береді алдында қарсыластар уже рейтингтар жоғарылай береді сол үшін әрине өзіңнің жаңағы жаттығуыңды да әр жаттығу мен соңғы
кездесуім сияқты мен жаттығам. Әр кездесуге. Соңғы жаттығы. Өйткені бокс деген айтып отырмын ғой бағана. Кешірмейтін спорт. Бірақ удар болды. Болды, иә, сенің рейтингің уже аняққа кетуі мүмкін. Одан кейін халықтың да алдындағы абыройың тағы құлайды деген сияқты. Әр кездесуге осылай. Елді ойлайсың, жұртты ойлайсың, не айтады, не демейді, сөйтіп дайындаласың. Өзіңнің отбасың бар одан қаза. Соның бәрі осындай мәселе. Отандасымыз арада біраз уақыт жарақат алып, жекпе-жекке шыққан жоқ, бірақ жаттығуды үзбепті. Енді оның өмірінде жаңа белес басталғалы тұр. Жуырда әлемдегі танымал промоутерлік компанияның бірі MTK Global мен келісім шартқа отырыпты. Боксасын келе ма? Давай спорт жалғастыр. Осындай менің досым бар, менеджер Ахмет Сыдық деген жігіт. Қазір мені билет Дубайға билет алам. Сояққа ұш, сонымен жолық деді. Сөйтетсі сол жақта MTK Global-дың президенті бар. Сонымен Кинахан деген. Сонымен жолық деді. Қақыра сояққа билетті алды. Екі күннен кейін алдында Дубайға ұшып кеттім. Сол жақта жаңағы NTK-дің президентімен жолықтым. Қазіргі NTK Global компаниясында Тайсон Фьюри, Билли Джо Сондерс деген сияқты мықты боксерлар бар. Сол компанияда, біздің компанияда мен осы жігіттер бар деді. Біздің жаңағы әлемдік чемпион жасауға сенің мүмкіндігіміз әбден бар деді. Осылайша танымал промоутерлік компания жерлесіміз үшін қолайлы жағдай жасады. Қалғаны енді өз қолымда дейді Жанқош. Енді 42 соңында Алматыда жекпе-жек өткізеді. Қазір бапкер екеуі соған жан жақты дайындықтарын пысықтап жатыр. Енді осы 23 сентябр күні Алматыда бокс кеші өтеді деп айтып жатыр енді промоутерлер. Иә. Сөйлерде жаңа бір Ресейдің ұтылмаған баласы бар. 13 кездесу ойнап, оның ішінде де жеңіске жеткен. Армян жігіті олимпиадаға қатысқан, Европаны ұтқан, жаңағы әуесқай арасында әлем чемпионы. Сонымен кездеседі Жанқос. Қалған бір 5 жылдың ішінде бір жақсы нәтижелерге жетеміз ба деген ойымыз бар. Сол дайындық жасап атырмыз. Бір версияның шешімі болсақ дейсіз ғой? Иә. Соны қазір ойластырып атырмыз. Спортта тәртіптің маңызы зор дейді Жанқош. Уақытылы тынығу, дұрыс тамақтану, міне жеңіске жол бастайтын чемпиондыққа қажетті дүниелер осылар. Режим дейді ғой адамның жаңағы. Күн тәртібі, ұйықтау мәселесі, тамақ ішу мәселесі бәрі орнықты болу керек. Байланыстырыз. Бәрі бір жүйеге келу, оның бәрі сол результатқа келеді. Сен бір жерде жаңағы бір жарыс өтуің мүмкінсің, сен мүмкін арт жағында қарап үңілетін болсаң, бір жерде ұйықтамадың, бір жерде қонаққа бардың, артық тамақ жеп қойдың деген сияқты, оның жаңағы неше түрлі жаңағы нелері көп. Факторлар. Иә. Сол үшін солардың бәріне режимге көңіл бөлсе адам, ол әрине чемпион болады. Жанқош осыдан 3 жыл бұрын Клара дейтін арумен отау құрды. Қазір қос қыздың ата-анасы атанып отыр. Ол үшін отбасы, балалары әрқашанда бокстан жоғары тұрады. Маған жаңа белестерді бағындыруға күш беретін кішкентай құлыншақтарым дейді Жанқош. Социальный сет дейді ғой сондай. Бүткіл әлеуметтік желіде таныстық. Инстаграм желісінде мен оған жаздым, сөйтіп отырып әйтеуір 2014 жылы танысқанбыз. Сонымен арада 3 жыл жүріп танысып, білісіп 2016 жылы үйлендік. Кішкентай екі қызым бар. Біреуі 3 жаста, біреуі бір жаста Ясина, Алияна деген қыздарым. Алланың қалауымен жаңағы бүткіл енді спортта шаршап келген адам енді спортта жүргеннен кейін қанша шаршап келем, солардың әке деген дауысын естіп бір демалып қаласың кәдімгідей, бір бүткіл шаршағаныңды ұмыттыратын бала шаға сондай. Аллаға шүкір етемін, осында екі қызым бар, келіншегім бар Клара. Ал оның әрбір жекпе-жегін жібермей көретін нөмір бірінші жанкүйері кім деп ойлайсыз? Анамыздың өзі дәрігер саласында жүрген, ол кісілер енді ар жақта неше түрлі қиындарды көріп жатыр ғой. Одан кейін өзімнің келіншегім де дәрігер. Соңғы мәселеге карантинге, коронавирусқа байланысты алып баратын болсақ, анамның өзі бір ауырып тұрды. Сол именно сол врачтар, мен оны ауырып сол жақта өзі үйде жатқан жоқпыз, отдельно барып анамызды жатқызып тастады. Анамызға айтамыз, ана болды, қойсаңызшы жұмысты, керек емес десек, ана айтады, бұл менің парызым дейді. Біз кезінде қол қойғанбыз дейді осы жерге.
мен сияқты жұмыстан кете берсе дейді әрбір дәрігер. Кім жұмысшы болады дейді, жұмысшы қалама дейді, врачтар қалама, дәрігерлер қалама деген сияқты. Сонда міне ержүректі анамыз бойды көрмегенде енді Аллаға шүкір көреді, боледі дейді, жүрек ауырады. Терезеден көреді. Иә. Ол енді қазір енді шынды айтқанда бір үйреншікті жағдай болып қалған шығар аналарымызға да бір. Қазір уже қанша 24 кездесу өткіздік, қаншама кездесу өткіздік. Жібермей көреді. Да, жібермей көреді. Шебер спортшылардың жанында жүріп, кәсіби бокспен шұғылданудың оңай емес екенін ұғына түстік. Мәселен, боксшылар бір жекпе-жекке дайындалуға орта есеппен 10,000 ақш долларын жұмсайды екен. Бұл тұрғыда демеушілердің көмегінсіз жетістікке жету өте қиын дейді біздің кейіпкер. Кәсіпқой боксқа Америкаға жіберген, ең бірінші жіберген ағаларымның бірі Бауыржан Оспанов ағама алғысым шексіз. Ол кісінің арқасында мені ағаға барып бір бойдан кейін амандасқам. Осындай Жанқош кәсіпқой бокс жалғастырғың келе ме деді. Онда Қанат Ислам бауырының жанына бар, екеуің бірге боксасыңдар деп осындай мені өзінің бір определенный бір сумманы беріп, сол суммаға дейін боксасып, қаншама бой өткізді, мысалы 7-8 дай бой өткізіп алған. Сол кісіге алғысым шексіз. Одан кейін Бахриддин Аблазимов деген өзімнің ағам бар, спонсорым. Сол кісіге алғысым шексіз. Қазіргі күнге дейін мысалы қолдап келе жатқан ағаларыма алғысым шексіз. Кәсіпқой бокста жеңілістің ащы дәмін татып көрмеген жерлесіміз әлі де біраз жыл бағын сынап көрмек. Құдай қуат берсе, елімнің мерейін тастуға барымды саламын деп отыр. Алла қаласа, денсаулық болса, тағы 4-5 жыл бокстасам деген ойым бар. Чемпион болсам, чемпион белбеуімді тағы бір 200 қозға қорғасам деген сияқты ниет бар. Енді ол біз ойлаймыз, армандаймыз, бірақтан Алла көрсетуші да бәрін. Алланың жаңағы бергені болады да бұл жерде. Алла қаласа, денсаулық болса, тағы 4-5 жыл бокстасам деген ой бар. Қазақстандық кәсіпқой боксшының алдағы жоспары күздегі жекпе-жегінде жеңіске жету. Одан кейін кезең-кезеңімен әлем шыңын бағындыруға дайындалмақ. Міне, дәл сол кезде рейтингі жоғары спортшылармен жұдырықтасады. Жанқош сол сында намысты қолдан бермейтінін айтты. Біз де чемпионға тілектестігімізді білдірдік. Алтын уақыттарыңызды денсаулықтарыңызға арнаңыздар. Спортпен айналысыңыздар. Өйткені дені саудың жаны сау. Хабарымыздың келесі санында жолыққанша.